Күндізгі сағат 10-дар шамасында Шымкентте жол апаты Қазыбек би және Төреқұлов көшелерінің қиылысына тіркелді. Мұнда Lexus және Volkswagen Passat көліктері соғысып қалған. Автокөліктер соғысқан соң Passat-та отырған егде кісіге дәрігерлердің көмегі қажет болды. Абырой болғанда бұл әжей ауыр жарақат алған жоқ. Ал көліктерге едәуір материалдық шығын келген. Қазір полиция қызметкерлері жол апатының қалай болғанын сызба бойынша анықтап жатыр. Шымкентте жасы кәмелетке толмаған жеткіншектерге қатысты рейд жалғасуда. Полиция қызметкерлері интернет-клубтары мен көшеде ата-анасының ертеуінсіз жүрген жеткіншектерді анықтап жатыр. Соның нәтижесінде таяуда Темірлан тасжолының бойында Жаңа Шаһар шағын ауданында жалғыз өзі жүрген жеткіншекті полиция қызметкерлері анықтады. Ол жасөспірімді Абай полицияна бөлініп жеткізіліп, жасөспірімнің ата-анасына алдағы уақытта құжаттар толтырып, сотқа құжаттар жолданатын болады. Алайда игротека ойынхананың мекемесінің администраторына алдағы уақытта Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 132 бабының 1-ші бөлігімен сотқа жолданатын болады. Тағы бір жол апаты Рысқұлов даңғылы мен Дулати көшесінің қиылысында тіркелді. Мұнда 7-ші үлгідегі Жигули мен 15-ші үлгідегі Лада соғысып қалған. Алдын ала болжамға сәйкес Жигули Дулати көшесінің бойымен Нұрсат шағын ауданына қарай кетіп бара жатады. Ал Лада Рысқұлов даңғылының бойымен Қонаев даңғылына қарай бет алған. Көше қиылысында Жигули Ладаның жанынан соғады. Соның салдарынан Лада айналып кетіп, жолдың шетіндегі ағашқа соғып, бірақ тоқтаған. Жол апатының кесірінен 7-ші үлгідегі Жигулидің тұмсығы қатты қирады. Бұл көліктің жүргізушісін жедел жәрдем дәрігерлері ауруханаға алып кеткен. Ал Ладаның жүргізушісі ауыр жарақат алған жоқ. Қазір полиция қызметкерлері жол апатының қалай болғанын анықтау үстінде.